ben je kalmaydım günde tükke maksatından günde kişikken ay bilim kaybol deylik kendi berimiz de bir dey bildemiz ütkünü bəri şıkkattı belkim jalgız gana esikten bəri olmasına bakıtı körünür bir revge narız altın bak küresin özüm ben her günde süresin akılga jahımdı қоғамға еріксіз сыймайды солай өз өзін мәңгіге қинайды бақыт не болды тыныштық па мен бастық бола алмаймын бәрібір сыртқы есіктен мына жерге келгенше бар ғой бүткіл өмірім көз алдымнан өтті ғой енді осы складта өтті ғой өмірім почти жоқ мен бола алмаймын мен қойшы қайдағыны айтпай сен деген бастық болу үшін жаралған адамсың ғой вот мен сені иә қарапайым жұмысшы ретінде вообще есіте алмаймын ойпырмай кешегі күнге дейін өміріміз осылай өтті ғой енді сен болмасаң кім болады бастық а бұл деген мүмкіндік қой құдай берем десе форточкадан ақ береді дейді сен осы мақалды тікелей түсініп алып бар ғой түнде форточка ашып қоятыныңды қойшы адам желкесіне суық тиді уже ал сен өз өзіңді артқа тарта беруін қойшы білмеймін бар ғой бірақ бәрібір бар ғой осы кабинетке кірген сайын ше бір арманым болатын бар ғой кожаный креслоны келіп ұстап үстіне бір отырып ше бастық болу ма жоқ отырып былай істеп ойбай адам бастық болған сайын бала болып кетеді деген рас ошүңгүлей ошүңгүлей одан да сен ше бар да бастық екеніңді көрсет ұрыс тексер айғайла ойбай неден ұрысасың ойбай менімен ұрысқанда осы бәле дейсің ғой сен менің әйелімсің ғой енді енді жұмысшыларға ұрысу үшін немене солардың саған байға шыққанын күтесің ба әлемдегі басшылардың барлығы бар ғой өзінің қаталдығымен жесткостьімен қол астындағыларына сыйлы болған сен де осы бастан өзіңді көрсет қой не мен мықтымын көрсетемін оларға давай қазір сен қолыңнан келеді ұрыса алмаймын мен неден ұрысамын мен не отырыс жұмыс қайда ей өйстіп ұрсасың дегенім ғой құдай сақтасын бар ғой сенің бастық болмағаныңа шүкір сен бастық болғанда бәрін бездіртетін едің сен бір қайталап аламыз а е керегі жоқ көреміз по ходу пенсия жарайды мен кетіп тұрмын кейде ойлаймын ше сол кейде ойлаймын шенің кесірінен ғой өйстіп грузчик болып жүргеніміз постоянно ойланатын болсақ бір жерде бастық болып вебинар семинар өткізіп жүретін едік бір дауыс жетпей қалды бір дауыс андай сезімде отырмын ставка тігесің ғой бәрі қатарынан шығып келе жатады да біреу шықпай қалады тура сондай сезімде отырмын ғой бәрімізге де бір дауыс жетпей қалды өмірімде бір интригамен өткен сайлау осы болған шығар күтпеген жерден басқа біреу бастық бола салған ғой дауысыңды маған берсең нең кететін еді осы кезде бастық болып байып магазин аралап қалаған заттарды алып кассаға келіп сдача не надо деп шығып кететін ем бар ғой еще сені зам қылатын ем а мен бастық болсам сені сені иә жұмыстан шығарып жіберетін едім не үшін көп сөйлейсің өйткені не істеп отырсыңдар жұмыс жасап жатырмыз не жұмыс күнде кәдімгі жұмыс жұмыстарыңды жалғастыра беріңдер
жұмысымызға кедергі болған дес. Қалай дайын емес? Неге жұмыс жасамайсыңдар? Саған айтыне, мұна столға айтыне. Бәрі бір. Ойбай, мұнау. Кешіріңіз. Келе салақырып жатыр ғой мен. Өй, мұңғырламай, мұрныңның астына мұңғырламай, даусыңды шығарып сөйлесеш. Я! Өй, айғайлама деймін саған. Айғайлама деймін, а? Өй, айғайлама деймін, айғайлама деймін. Өй, сен қол көтермен маған, қол... Ала! Ала, ала! Әй! Бітіріңдер ертеңге дейін. Ертеңге дейін бітпесе жұмыстан шығасын деп алды. Өй, айқайлама сөйле. Оң бағандар. Өй, сен қалай-қалай сөйлесің сен? Не? Әй, болды. Шығасына жұмса, давай. Давай! Екі жерді олай сөйлеме. Болды. Бес? Жоқ, болды. Кім? Өй, білмеймін, біреу. Қателесіп өткен ау деймін маған келді. Діңкілдеп сөйлейді. Айтып-айтып тастадым. Балам ба мен ұғып? Шынды мен. Шын жүрегі мен айтық білетін. Бастық болуға лайық адамсыз қой, мәке. Кім? Шын етіме айтайыншы. Ой, қош, Жамбол. Жамбол, қош, жоғын. Сен ғой негізінде бастық болатын адам. Мен әшейін бір қарапайын жұмысшымын ғой, мен лайық дейміз. Қай қайдағын айтпаңызшы. Ой, шын айтам. Бастыққа дейінгі. Со қарапайым, жұмысшы болып жүрген кезде лидерлеріңіз байқалып, көзіңізде ұғы деген жазу жатып тұрды ғой, а? Сол кездегі лидерліктің қандай екен айтсаңыз, білесіз бі? Мен ма? Е? Қандай? Қалай қандай білмейсіз бі? Кеше-кеше, а? Кеше. Бәріміз отқан кезде кірік беріп жадырап, ой, сендер, ой, деп, а? Анау ше? Оны қойшы алдындағын айтыңызшы, сұлаттың жаннан шығып келіп, үй-үй-үй деген кезде, а? Ана, анау ше, ана, қайсы бірін айтайын, қайсы бірін айтайын, айтшы. Қойыңыз ұмтайды, өйтеп айтпаңыз. Да. Мен келген себебім, ана, жарты сағаттан кейін қазір сұлатты тексеріп, сізге өткізем. Сұны айтайын деген. Иә. Жақсы, рахмет саған, Жамбол. Сіз мықтысыз, мәкеше. Иә, жұмысың жасай бір. Ерді. Қалай, қалай, анауым. Бағылайтындар бар екен мен. Қайсын айттым? Анауым дейді анау. Қайсыл анауым? Ааа! Анан айтты ғой ол. Бірақ ол, ол өзі бұл жоғыдың? Анауын деп, еше түрлі мақтатты, бірақ түк мақтамай кеткен жоқ мұны? Алло, мен компаниондармен отырым кездесуде. Сосыңыз бандайым. Ей, кешке барам, кешке. Кешірақ барам мен. Давай мен, кездесудемін. Компаниондармен дейсің бе? Кімдер компаниондарың? Ану, құдыреттен грузчиктер ме? Күліп ал, күліп ал. Соңында кімнің күлетінің көреміз. Ай, Алла. Жаңа бастықты көрдің бі? Көрдік жаңа бастыңды. Өзінші звезда болып кетіп бар жатырды ба ғана? Баяғына өпісіңдайда кеген кәсім шалбарын кейіп. Осында әзілдеріме күлетін едің ғой бұрын? Ол кезде сен бастық едің ғой. Қазір бастық ма, дияр? Сол өтіп жүр маған. Сол Мадияр отырат деп отырсың ба біраз? Ертең ақ кетеді ол орнынан. Ұзақ отыратын сияқты, өткен сен сияқты емек шекпейді ол. Ей, миымды ашып тұрсың бар. Кофе алып іш. Ше, қарш. Жаурадық. Деп кетіп қалады деп ойладың ба? Сен бастық емессің ғой қазір. Өзің алып қой кофені. Білмейсің? Президент ақымақ дейсің ба? Ей, какой-то плотникті алып, бастық қойатын ақымақ па, президент? Ей, президент әдей тексеріп көріп атыр, кімнің кім екенін көріп асын мен деп. Ертен көресің ғой, сәл күннен кейін мен бастық қойып отырам, сосын дәлші жұмысқа келген кезде бар ғой, бәрін кім екенін кімін көрдім бәрін. Басеке, мойнап отырмын ғой, әзілдеп жатырмын ғой.
жаңа сіздің көңіл күйіңіз оған көрдім. Көңіл күйіңізді көтерейін деп, ұшы келіп тұрым ғой енді. Сіз үшін кофені Бразилиядан алып келем ғой мен, Басқа? Рахмет Бразилияңа. Бір три в одном алып қойшы бір. Пять в одном алып келейін бе? Бол, барсай, барсай, ақ бізе. Жамалым! Компанияның жылдық табысы қанша мың теңге болды? Қанша мың теңге дейсіз? Теңге дегеніңіздің өз қателік. Бұл компанияның жылдық табысы 10 миллион доллар. Миллион? Мә. Ондай ақшаны бар ғой, мен бұл көрмекті біле естімеген ғой. Шесіне көре анау доллардың өзі мен кинодан ғана көргем. Бұра-бұра-бұра мұрнына тығамын, ауыр нәрселер дұрыс пайдаланбайды солар. Енді біраз миллиондармен жұмыс жасайтын боласыз, Басеке. Шесіне көре, мен бар ғой, 70 мың теңгеден артық ақша санап көрмегем ше. Өтірік айтам, ана бір рет болды. 93 мың премия берген кезде санағам. Шаты асып қалды елес болды. Айтпайсың жоқ. А, мәке айтпашы. Жаңа есіктердің дизайнтары деген болса, таңдау керек та, каталогта. Қайсысың, ол дұрыс па, ол дұрыс па? А, мына, мына, таңда. Қатты ашық емес па? Онда мына, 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 таңдашы. Қатты қанық емес па? Жарайды, басқа шаруалар жасай берші, ол көреміз кейін погода пьесе, ол потолок. Потолок емес, каталог. Иә, каталог. Рахмет, складпен таныстым, жақсы қуаныштым. Мен бастық бола алмаймын дедім ғой. Қоласымдағы жұмысшылардың бәрі менен жақсы біледі ана жұмысты. Мен жай плотникпін ғой әшейін. Өз еркімен барып арыз жазып жұмыстан шығам ау деймін. Аха. Бар жаз, жұмыстан шық. Сосын бір жерге барып плотник болып орналас. Сосын отырайық 70 мың айлықты зорға нанға жеткізіп. Осындай өмір керек пе саған болашақта? Осындай өмір ме, осындай өмір ме деп қайта-қайта. Кеше осындай өмірімізді айтып тұрсың ғой сен тағы. Енді ғана жағдайымыз түзеліп келе жатқанда, осы сен ақ үнемі сөйтіп артқа тартып бастайсың. Жарай, жарай, жыламаш болды. Мен ақырында бейімделем, үйренем. Кет, су ішіберші. Ішпеймін. Дәмді су. Гүл тұрған су ол. Айтпайсың ба басында? Бірақ дәмді екен негізі. Құды шашы! Давай! Бауырым, мына жер точно ескі сататын магазин ба? Кешіресі, қашаннан бері тұрсы? Өй, мен анау бірінші раундтың ортасынан бері тұрмын ғой, анадан бері қарап тұрмын. Маған ана Хабибке қарағанда бар ғой, бауырым, Макгрегор көбірек ұнайды негізі. Қалай сонда Хабиб по-любому мықты ғой? Оның жауыры жер иіскемеген ғой. Білесің ба не үшін иіскемеген? Не үшін? Өйткені жауырда мұрын жоқ қой. Сіз де UFC көресіз ба? Жоқ, біз UFC-ге жоқпыз бауырым, біз KFC ғой. Әзілге жоқ екенсің ғой. Жайша жүрсің ба? Не, бастықтарың керек еді маған. Қай бастық керек? Күршік боп кеткен бастық па? Әлде бастық боп кеткен бастық па? Сол бастық болып кеткен бастық керек қой. А онда бүйтесіз. Директор іште ма? Иә, иә, іште. А, мен ішімде. Жоқ, мен директор. Аха, кешірім. Есімім Дәурен Бақытұлы. Мен жеке бизнесменмін. Сіздерден ірі көлемде есіктер сатып алуға договор жасауға келдім. Иә. Мен атым Мадияр, әкемнің ұлымын.
осы компанияның директоры боламын. Жүріңіз, төлетіңіз. Негізі біз сіздің компанияңызды естігенбіз. Дегенмен енді өзіңіздің аузыңыздан естісек деп ек. Енді елдің бәрін айтып жатқан сол ауыз. Бір ауыз ғой енді. Рас шығар сол елдің бәрін айтып жатқан. Иә. Енді қазіргі таңда біз енді компаниялардың біріміз. Әр компания қазіргі таңда біздер көп компанияларға есіктер жеткіз береміз. Қазіргі таңда біздің компаниямыздың қазіргі таңда негізінде ол есіктің ең маңыздысы бұл топсасы. Топсасы? Иә? Топсасы? Есіктің топсасы бұл қан жүрек сияқты ғой, есіктің жүрегі. Мындай. Мына топса дыбыс шықпау керек та. Мына татпас беретін болса, ортасы құрғап кететін болса, бұл шиқылдаған дауыс шығады. А бұның алюминий бар, дюралюминий дегендер бар. Мына темірі, мына қолалары бар, олар жарамсыз. Бұның қарасаңыз, темірі мына қазір хром дейді. Бұның алюминийдер бар. Есік жайлы айтсаңыз. Қандай елдермен партнерсіздер, сол жайында айтсаңызшы. А елдер партнер. Иә. Қазіргі таңда біздер мына Қытаймен партнеріміз серіктес болып жұмыс істейміз. Соларға есік жеткізіп отырмыз. Индиямен біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Одан кейін мысалы бізде Тихий океаннан өтіп былай қарай келіп Алжир, Ливия, Египет соларға жеткіземіз. Нигерия бар оның ішінде. Нигерия? Иә. Нигерияда қазір 100 мектеп, 100 аурухана деген бағдарлама бар. Соған біз есік жеткізіп отырмыз қазіргі таңда. Жақсы екен, иә? Иә. Мәке, мен қызықтырып жібердіңіз енді. Енді сол есіктерді көрмейік па? Мың рет естігенше бір рет көр деген бар емес па? А, жетелшеде бір рет кес деген. Ау? А, мақал жарысып жатқан жоқпыз ба? Кешіңіз. Барып көрейік. Рұқсат болса, иә? Иә. Жүріңіз. Осы трибалдың көфен ішсен бар ғой. Сүзім кезімесіме түседі. Ол кезде жатақханада жағдай жоқ. Әр кезде күнде бір жейтініміз колбаса, картошка, қуырып кішкене. Сонда ет дегенді аптасына бір рет асып жейміз. Қандай жатақханада тұрғансың сен, ей? А? Біз колбаса деген не екенін білмейтін едік қой. Хош. Мен бар ғой ет жейтінмін, бірақ тек түсімде. Түсімде датау етті қатты жейтін мен ше тұрған кезде шөлдеп тұрады менің ба. Соған қарағанда сүрленген ет жейтін сияқты мен. Сонда. Әй сен. Ал мен кофе ішсем қызым есіме түседі. Кофеге жиі бірге баратын ба едіңдер? Жоқ. Кофе ішіп отырамыз өмір менің алдыма төгіп алатын. Салақ етті. Тастап кеттім. Кетті. Сол үшін тастап кеттің бе? Иә. Жәке. Тағы бірдеңе өртеніп жатыр емес қылатта өтініш. Әй, жоқ ой. Бастық шақырып отыр. Шей ма? Бір ірі клиент келген ғой. Соң келіссөз жүргізуге сізді шақырып отыр. Мені? Иә. Ей. Отыр. А? Не істейсің бар? Не істейсің онда барғанда? Бастық емес па? Не үшін отыр сол жерде? Өзің проблемасы, өз шеш. Бармай қой. Түсіндің ба? Шешеді ғой өзі. Шайыншы. Бұл есіктердің енді логистикалық
жеңілдігін айтсаңыз. Логистика, ау, кім? Сырым, сырым кеші. Бізде сырым сол логистикамен бірге оқыған группасы. Сырым, ағаңа айтыр жаңа нені логистика несін? Логистика? Я, сол, сол, түсіндірер жаңа. Мен қайда білен ол? Мен жай күрешікпін. А, жеңілдіктер дейсі ба? Жеңілдік есіктерге топсасын да? Топсасын. Бізде бір есік алатын болсаңыз, бір топса қосып береміз. Топса жай топса емес. Мыс, мыс меске қазір көрсейші. Өзіңіз көріңіз бұна. Міне, надай. Мыс топсалар ғой. Бұлар өте ерекше татпаспайды да бұларды. Бұлардың ерекшелігі сол. Бұл өмірге келмепсің, мынандай топса көрмепсің деген бекер айтылмаған ғой бұл. Маған не есіктердің ерекшелігісін айтсаңыз, қандай тасымалдау жағынан ерекшеліктер бар ма басқа? Бар, бар ғой сол. Сол айтпырым ғой ерекшелік өңдіңі. Топса ғой, топсасын. Есік жіберген кезде қасында бір топса қосып жібереміз. Топсаның жанына біз тағы да май береміз. Май қосам. Шиқылдамас үшін да. Адамдарға, білесіз ғой, суықтаған кезде тамағы қарылып, дауыс шықпай, қырылдап, шиқылдап шығады ғой. Сол сияқты мына топсаларда да сондай болады. Сол кезде олар сироп ішеді адамдар. Бұған біз май құямыз, май тамызамыз. Сиробы ғой, сиробы. Үйдің жақсы болуы ағашынан, есіктің жақсы болуы топсасынан деген ғой. Көрдіңіз бе? Мен есіктерді көріп шықтым, бауырым. Маған ұнады. Жоқ, әңгіме жоқ біздің есіктерде. Есіктер жақсы. Маған, в общем, 700 есік керек, бауырым. 700 есік? 700 есік дегеніңіз 1400 топса болып тұр осында, иә? Иә, сосын не ғой? Келісімшарт ертерек қол қойып. Келісімшарт енді қалай ғой келісімшарт? Онда мен келісімшарт болмаса... Жасайды, жасайды! Қалай, сен бе? Жасаймыз, жасайды. Сендер не, күрішіктер жасай бері ма, не келісімшарт? Бұл күрішік болғанда екі жұмыс жасайды ол бұл. Заңгер плотник қой. Екі мамандық бітірген бұл. Заң және тасымалдау мамандық. Сіздер кабинетке барып отыра беріңіздер. Мен қаз келісімшартты апарып берім, тек қол қойсаңыздар болды. Е, бара беріңіздер. Е, е, өзім. Жүріңіз, жүріңіз. Қошма. Жүріңіз, дәке. Жүріңіз, дәке. Сырым. Рәмет, сырым. Көмектеспе, көмектеспе деп ал. Өзің көмектесіп жатқан қалай кетті? Есіңде болсын. Мен жайдан жай еш нәрсе істемеймін ғой. Қазір мына 700 есік сатып алады. Бірақ байқаусызда кешке склад өртенеді. Есіктер. Өртенеді? Иә. Склад? Иә. Онда мен алдын ала пожарын шақыра бер. Қайдағы пожарын? Бұл жоспар. Склад өртенген кезде ол ақшаның бәрін кім қайтарады? Анау бас қысыма қайтара алады деп тұрсың ба? Қайтара алмайды ол. Сол кезде оны орнынан алады. Ал бастық кім болады? Мен ба? Е, қайдағы сен, не? Мен боламын. Гениально, гениально. Басеке, сіз негізі бастық болатын адамсыз ғой. Не ауши грушик бол? Ану! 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 Әй, бағанаға ренжіп қалдың бе? Ану, ренжімеш? Егер де мен бастық болсам, сен заң боламын. Қаласаң, мен орыма бастық боласың, досым. Шынмен ба? Шын айтам. Өтірік айтсам, жинап жүрген ақшаң бәрін әйерім тауып басын. Рахмет, досым, сен нағыз досын. Ренжімеш, кешірдің ба? Кешірдім. Не ғой? 2000 теңге беріп тұршы. Магазинде қан түшіп қой, шын айтам. Қарызын қайтармасаң, суретіңде ескеріп қоям дейді. Жәрет, берейін. Ей, осыдан бастық болайыншы, айлығыңды 2000 теңге көсірем. Рахмет. Дана, біз дана президенттер сияқты суретке түсіржіміш. Қат. Мәке, өте қуаныштымын. Сізбен партнер болған ма қуаныштымын, Мәке. Мәке, сосын ана... Топса мет, нет жаңа? Топса. Топса, иә. Сол жайында келесі жолы. Міндет түрді отырып асып қайтындаймыз, иә? Жақсы, Мәке. Айтпақшы, сізге қазір. Мынау, мен атымнан сізге. Ой, Мәке, қойыңыз. Келесі жолы. Жақсы. Рахмет.
Рахмет, аға. Дуй, не қайта-қайта топсаларын жайлы айта бересің? Осы кездесіп жүргенде айтансың, әлі айтасың соны. Енді, енді сон, сол кезде мен сен осы топсалардан жүрек жасап, сындырмаған жоқпын ба? А? Шиық-шиық? Жүр. Эй, ура! Эй, их колын сындырып, ұрлыққа жарамай пособияға өмір сүретін ұқпайым ба? Эй! Давай, давай! Эй, қоқсың ба сен? Сон, нәпмаски болды? Эй, жан жақын бар камера емес па? Эй, ертен көрсемен ұбыршық қылып қояды ғой, көкі. Мына күні мен зарып қоламын ба ертен? Дейдің сон, анын көрмейсің ол маскіді алып тұрғаны. Әкелдің ба? Ақша ма? Ей, қомашы, қайықтың ақшасы, бензинді әкелдің ба? Ақып келдім, е. Жүр кеттік. Қайда тұр? Жо-жо, мен араласпаймын. Ей, мұны аңға деген ғой. Ал, алғаш қызақ қызын құтты болсын. О, рахмет. Сіздердің бәрін дайындап қойдық, азында келіп алып кетеді. Болды. Онда қайта берсек болады екен ғой. Бірақ жұмыстың бүтіне әлі жарты сағат бар ғой. Басты құрықсат берді деді, қайта берсеңші. Просто ертерек барып, маңыз істесең бе деп ойлаған ғой. Болады ғой істеуге, иә. Просто өткенде мантваркіні Айнұр алып кеткенде әлі қайтармады. Проблема жоқ. Онда ет аса сал. Жолдан как раз базардан ет ала саламыз. Үлкен қазанды да сол алып кеткен. Онда Айнұрдың барып үйінен тамақ жей салмаймыз ба? Бүткіл ұлыс аяғың бар сол жақта болатын болса. Ашулан ба шенді. Ертең өлтіріп тұрып ет асып берем. Сөзінде тұр, ұмыт кетей. Жүр шығайық онда. Айтпақшы, сен бара бер. Қаз мен складқа кіріп, құрал саймандарын бала салайын. Ана Аяз би өзінің шапанын би болған кезде есіктің босағасын әліп қойған ғой. Кім екенін ұмытып кетпес үшін. Сол сияқты мен де құрал сайманды әліп қояйын. Ары бері шыққанда маңдайыма тиіп тұрсын. Кім екенін ұмыттырмас үшін деген ғой. Шыға бер, қазір барам артқа. Кім бар мұнда? Кімсің? Ей! Кімсің? Кімсің? Әй, бүгім әй! Әй, қалайсың? Мен қойғыш. Ала байғыз қансыра өлген шығар. Тұздан қансыраған адамды көрген жоқпын. Біраз күн отыр алмайтын болды бірақ. Өзің әжепте өр, төбелес қойады екенсің ғой? Қайдағы төбелес аға. Біздікі күрес қой. Қайдағы күрес? Өмірмен. Өмірмен күрес аға. Әкелі болды. Міне, азамат, компанияға адал қызмет істеп қана қоймай,
жан беруге дайын екенін білген мен. Біреулер сияқты емес. Жарайсың, Мадияр. Иә, бұл жеңісімді ата-анама арнаймын. Енді шындап келсек, бастап уақытта кішкене қиындау болды маған да. Кейін-кейін ақырындап келген кезде мен өзі бейімделе бастап, бұны не... Кешіңіздер, мен орында болғанда кез келген азамат осылай жасар еді дегенім ғой. Жарайсың! Батырым! Саған сенгенбіз, еркек! Иә. Аман жүр. Сырым отырсайшы. Мен жұмысым бар жүре берсем бола ма? Әлі ешкім босаған жоқ қой. Онда тұрып тұра беремін. Күрресің өзіңмен әр күнді, жүресің ақылға жақымды. Қоғамға еріксіз сеймайды, солай өз-өзің мәңгіге қинайды. Бақыттың қолыңдан шашынса, ешкімде оны жеймайды. Адамдардың өмірлері басталады бір тал бесіктен. Жет алмайды мүмкіндікке, мақсатыңнан күнде кешінген. Ай, бейлі бай бол, бейлі кеттей. Бәрімізде бірдей білдеміз, өткені бәрі шықатты, бәлкім жалғыз ғана есіктен.